Абай Құнанбаев қыз орындайтын Куандыкова Наргиз. Ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыр, мылқау, танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Дем алысы үскірік, аяз бен қар. Кәрі құдаң қыс келіп әлек салды. Ұшпадай бөркін киген оқшыр айтып, аяз бенен қызарып ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сілкісе қар жауып мазаңды алды. Борандай былт етіп долданғанда, алты қанат ақорда үй шайқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар, беті қолы домбығып үсік шалды. Шидем мен тон қабаттап киген малшы, бет қарауға шыдамай теріс айналды.